Президенттікке кандидат Салтанат Тұрсынбекова Маңғыстау облысында жауынгерлердің аналарымен кездесті. Жиынға отан алдындағы борышын өтеп жатқан жас сарбаздардың аналарымен құқық қорғаушылар қатысты. Кездесу барысында кандидат сайлау алды бағдарламасын түсіндірді. Аналардың сұрақтарына жауап беріп, қазір әскердегі қордаланған мәселелерді талқылады. Әскери прокуратураның мәліметтері бойынша 10 жыл бұрын еліміздің қарулы күштері қатарында 91 адам көз жұмған. Оның 26-сы әскери қызметшінің өз-өзіне қол жұмсау фактісі. Ал 2009 жылы әскери бөлімдерде суицид жасаудың 39 дерегі тіркелген. Құқық қорғау органдарының ресми дерегі бойынша былтыр Қазақстан армиясында 16 адам өз-өзіне қол жұмсаған. Ал биыл суицидке итермелеу фактісі бойынша 10 шақты қылмыстық іс қозғалған.